Короче, бәріңе сәлем достар, сізбен бірге бүгін Ясин достар. Көп жоғалып кеткеніме кешіріңдер. Уақыт болмай жүр деп өтірігін бере берсең, е. Ал біз бастайық ал. Бәріңе сәлем достар, сізбен бірге мен Елнұр. Иә, көптеген білетін шығарсыңдар, бұл да жоғалып кетті. Ал біз бүгін мен Ясин столбит алдым. Басқа аккаунт алдым мен. Жаңадан. Достар, короче, Елнұрдың бұрынғы өзінің аккаунты. Бұл аккаунт ағасының аккаунт қолында тұрған. Короче, соны қайтадан ал мен бүгін біз қызыл түспен топ бір алу деген челлендж түсіретін боламыз. Ал бастадық ал. Бастап кеттім. Дайын тұр. Мына грин бар. Айтпақшы, арнаға тіркеліп отырыңдар. Көптен бері жоғалып кеткенсің ғой, короче. Қызыл түс бар. Бір түрлі сет құрамына достар. Топ құрамыз, борнтиктен. Борнтиктен топ бір алу керек. Любой каткада ғой, достар. Қандай ойын болсын. Менікі дайын. Человек болып. Елнұрдікі дайын. Оружие дайын. Оружие қойсай. Оружие қоя ма не? Жарайды. Ойынның ережесі міне АК қызыл. Мынаны қоя қояйын ба, достар? АК қызыл. Мынау қызыл. О, скак әдемі қызыл бар менде. Короче, ютубқа вообще видео түсірмей кеттім мен. Енді транспорт керек емес. Мынаны қояйын. Мынаны қойып алайын. Басқалар керек. Тоқ-тоққа скин бар. Мынау қызыл, мынау қызыл. Скин жоқ. Міне М500. Скин жоқтардан өкінішке орай алып тастаймыз. Не істейміз енді? Мынау жартылай қызыл, қызыл. Болды, мен қызылмын. Мыналар қызыл, мынау. Мынау қызыл. Бәрі скач етілмеген. Өйткені мен көп футбол ойнамадым. Мыналар бәрі шықпайды ғой алдымыздан, иә? Бұлар болитіндер жоқ қой. Мынау қызыл. Мынау қызыл жартылай. М-паркта керек. М-парк. Енді М-парк шешпей ақ қояйық. Макон давай. Спас. Мен наконға бар ма? Көрейін, наконда. Қызыл. Май. Наконда қызыл. Қызыл. Наконда жоқ менде. Ең жақсы көретін мылтығым наконда жоқ. Алып тастадым. Давай, бас алды, тоқта. Менің сетім қалай? Тоқта, достар. Сетке баға беріп кеттіңдер. Ультиматордан топ бір алсамыз. Әлде тоқта бүйтейік па, достар? Короче, қыздың скиніне сет құраймыз ба? Давайте кеттік. Мен құраймын онда. Елнұр тұра берсін. Топ бір, топ бірден істейміз. Ультиматорын топ бірден аламыз, ультиматор. Короче, мынау қызыл. Ой, дауысын жай. Болды ғой. Короче, мынау қызыл. Сетке дайын ғой, короче. Мен қызыл сет құраймын, міне қызыл. Қыздың өзі қызылда дейтін дей ма? Со. Бола бере ма? Кім Ясин? Басты шляпа. Осы бола ма? Бола ма? Өзім шашын қойсай. Короче, сет құрай бер. Қазір мен жақтан қойып алайын. Короче, қызылдан тағы бар сияқты бізде. Үстінде ауыстыра салым. Міне. Кеттік, давай. Бұл рейтинг кеттік. Кеттік. Кеттік, давай. 10 километрдан топ алсамыз. Иә. Короче, жүрек істейді, жүрек. Жүрек. Осы эмоция бәрі тегінге алды, бірақ бір күннен кейін өшіп кетеді. Иә. Міне мен бүкіл нем бар. Эмоциям бар. Өйткені менің аккаунтым бұрынғы. Опа. Басталды, короче. Ай, бірден басқа. Бұрынғыдай ғой, достар. Кішкене қол қызып отырады ма? Зажим. Зажим король деп айтқан деймін, достар. Негізі СПД деген, СПД деген ол. Алыстан ататын, алыстан атып басқа беретін ғой. Қасын бере алмайсың екі. Ей, достар, жаңағы мен басыма бердім ғой да, қазір ол мен басыма берді. Керісінше ғой, короче. Сетіміз бізде жақтан ағыншы. Олар да қызыл. Прикинь. Ашылады. Давай, давай, давай. Өлесің. Өлесің біз. Братцы, өлесің біз. Ай. Ай. Зажимщик па деп болмай қалды. Сынға қой. Мә. Давай. Короче, құр отырмай арнаға тіркеліп отырыңдар. Ютубқа жаман көп не істедім. Көңіл бөлмедім десем де болады ғой. Узи ғой. Менің де арнамда да видео шықпады ғой. Короче, Елнұрдың да арнасында видео шықпады. Ойбой, не деген режим кетті мына. Ойбай. Қызыл түспен, қызыл стенка. Жаным yanlış. Bak. Tamam. Hey! Kalk. Ойбай, кешіріңдер, айыптеңдер. Қатып қалды мынау. Ә, арранды. Мына басын қатты, қатты істейді, қарашы. Мынамен зажим. Зажим давай, зажим. Атака дегенді бассаң. Зажим шықпа дедім ғой, ә? Достар. Дайын тұрыңдар, дайын тұрыңдар. Дайын тұр, любой уақыт келеді. Короче. Давай, хорош. Не деген зажим кетті? Құр отырмай. Енді айта бермеге. Не деген зажим кетті? Қолым қызбай тұр просто. Жаңа футбол ойнағанымда мен қолым қызбай тұр. Жаңа бұл рейтинг көтереміз деп едік, андай не рейтинг довериесі өтпей қалды. Төбеде қалып шығып кеткен, е? Не деген зажим мынау? Не деген зажим мынау? Қадап тасташы давай. Хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Қанша бердім, достар, ә? Көрдіңдер ғой? Еще қазақта, қазақ қазақты қолдамағанда кім ұрлайды? Лайк басып отырсаңдар. Кеттік. Өлетін жақсы ғой. Кулакты төңгесем берді. Айбы. Жұлып тұрғасын я кулакты. Қыз қызды ұрады деп кім айтқан, ә? Бір бала отыр ғой, мына жақта. 3 қыз, бір бала ғой. Сол. Берген, берген. Подсузник, подсузник. Подсузник достар. Көрдіңдер ма подсузник? Мен ба? Сен Не үшін? Кулакпен ұрып жатсаң. Сен негізі кулагың бар ма? Бар. Тимур ағам. Тимурың бар ма? Айтпайсың ба? Ең жаман көретін Кесе, кесе. автоматын ше. Кесе. Ей, кеттік ана өлтіреді. Бұлар көзі керек қой деп. Мен қазір кулакпен алып тастаймын бұларды. Бәрі ғой, бұлар ата береді. Мейлі. Е, ба, уже. Уже Сен уже өліп қалдың ба не? Зажимщик қой бұлар. Е, маған не алып кетші. Ха, біреуін өлтіресің де, біреуін сен артынан өлтіріп кетеді. Ана өлтір қатып тұрған кезде. Давай, давай. Ей, не қылып қашып баратсың? Айттым саған. Қатып тұрғанда өлтір деп алған. Хорош. Короче, АВМ ең жаман көретін автомат. Мен де ғой. АВМ и Вектор. Ең жақсы көретін мен. Ой, ең жаман көретін мен. Жаман айтын ше. Подсузник достар, көрдің ма подсузник? Аты өзгермеді. Короче, бүгінгі видеомыз бітті. Иә, енді топ бір алдық. Алдық енді. Алдыңғы видеода қандай видео түсірейін, соны жазып кетіңіздер. Ал давай, всем пока, короче.